Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сендермен бірге Мейірбек. Бүгінгі видеомызда хоррор карта өтетін боламыз. Жақсы хоррор карталардың бірі, ал бастаймыз. Кеттік ал, мына есіктен шығамыз біздер и жабамыз. Так, бізде мына жаққа жүру керек екен. О, әне тұр өзі, албастының өзі. Так, тұра тұр, менде мынау есік ашыла ма? Жоқ, ашылмайды бұлар, ә? Так, мынау ашыла ма? Жоқ. Мынау чё-то албасты тұр. Жылап. Чё там албасты? Ой. Но қазірше ондай қатты не жоқ, бірақ карта енді басталыпты, мынаны қараңдар. Карта енді басталыпты, бірақ немене білемін, мынау жап жақын ба бір нәрсе, иә, андай поле зрения деген 40-та тұр ма, сондай бір нәрсе ғой, короче, міне play деген тұр, міне басамыз. Біз енді шықтық картадан, міне тұрдым дегендей. Мына жақта факелдер бар, давай алып алайық. Так, енді есіктен шығамыз да, сосын оңға бұрылады екенбіз. О, әне, әне, албастының өзі тұр ғой. Чё там, албасты, маған әзірше бұндайлар қорқынышты емес, андай бірден шығып қалатын скримерлер болмаса. Hello, motherfucker. Чё там, албасты, о. Ну, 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 қатты қорықпаймын мен бұндайдан бәрібір де. Мыналардың бәрі по-любому құлтаулы болса керек, ә? Или құлтаулы емес па мынау мысалы? Ашылмайды, әдеттегідей ашылмайды бұлар. Так, енді біздерге осылай қарай кете беру керек. Әзірге дым реакция жоқ менде, дым қорқып тұрғаным жоқ. Мынау өзі хоррор карта ма өзі дегендей. Мына жақта ағаш дейді. Чё за ағаш? И мына жақ. Так, мынау есік ашыла ма? Жоқ, әдеттегідей бұл да ашылмайды. Енді біздер мына жаққа барамыз, басқа амал жоқ. Так, ойбай. Иә, иә, сәл-сәл шошыттым деуге болады. Иә, албасты сәл-сәл шошыттым деуге болады. Так, мына жаққа барып көретін болсақ, бізде либиары дейді ма? Бұл яғни, ашылмайды бұл, ашылмайды. Иә. Демек, біздер деген албастың артынан кетеді екенбіз ғой, деп қарап, ә? Не қыл дейді? I need an axe and түсінбедім. Окей, о, сандықтар. Так, қайсының ішінде не бар? Бірақ текстура бомба бұл жерде бар ғой. Так, о, кілт. Кілтті таптық. Иә, жаңағы либиар дейтін кілті. Текстура бомба просто. Атмосферный просто. О, музыка дерзкий. Мынау ашылмайды, иә. Есіктер ашылмайды чё-то. Бізге енді жаңағы либиариға бару керек. Яғни кілті бар бізде енді. Бара берсек болады. Вот, либиариға келдік дегендей. Ашайық. О, ашылып кетті ғой өзі бірден. Вот, мынау енді точно атмосферный енді. Еба, потолок мынау. Так, мына кітапхананың ішінен лабиринт дейміз бе? Окей, міне, мынау есік тұр. Кеттік ал, бірден тауып алдық қой осыны. И люк тұр, төбеге көтеріледі екенбіз. Осылай қарай барып, және пәске түсеміз бе? Оппа. Иә, біз қайда келдік? О, мынау қандай красавчиктің суреті. Так, бізде енді мына жақтарда не бар? Блин, мынау 40 поле зрениясы маған онша көзге үйренбей жатыр. О, міне, міне, мына жақта ағаш дегендей. Мына есік ашыла ма? Кеттік көрейікші, есікті аш. Ойбай! Ойбай, әкеңнің ауы. Не деген? Міне, міне, сәл шошытты мынау деген сәл. Еба, потолок. Мына жақта шифонер бар екен. Базар жоқ, ана түрін өзін зор жасап қойған ғой. Еба, так, мына жақта не зат бар? Мына ашылады екен. И сандықтар. Е, сандықтар бар екен. Давай ашып қарайық бәрін. Аха, о, кітап, кілт. Кітап деппін ғой. Бұл шығатын кілт. Блин, жүрегімді просто ұшырды ғой мынау. Еба, потолок. О, мынау да ашылады екен. Кеттік көрейік бұл жақты. Ой, әкеңнің ауы. Айнаның қасында тұр екен ғой мынау. Так, мына жақта сандықтар. Тоже қарайық бұл маған. Анау айнаның артындағы қорқатын нәрсе емес. Окей, бірақ жаңа сәл жүрегімді ұшырды. Ё-моё. Так, мына сандықтардың ішінде бір нәрсе бар ма өзі? Дым жоқ қой деймін да. Мынаны ашып қарайық. Жоқ. Мына сандықтардың ішінде дым жоқ. Сәлем алейкум. Так, мына жақта көрейік. Бұл жақта не бар? Біздер негізі төбені біраз көріп жүруіміз керек еді, бірақ мен кетіп қалдым мына жаққа дегендей. Білмеймін ау, көремін. Ей! Әкеңнің ауы! От души. Айғайладым ғой мен. Еба! Кеттік жүре берейікші. Бізде бір жерде тұрып қалу да жоқ қой, қолын өзі басқарып жатыр ғой, қашып барады. Еба! Мына жерде нандар бар екен. Но нандар неге қажет бізге? О, кілт, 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 кілт. Bedroom 17 key дейді. Аха, нандар. Нандар бізге қажет емес шығар, да? Басқа ештемесі жоқ. Иә, кеттік. Ойбай. Вот. Мына 40 поле зрения ға маған көзіме үйренбей жатыр, что-то онша емес. Блин, екі скример уже. Шошытып жатыр кәдімгідей. Е, мынау жаңа мен шыққан жақ емес па, е? Bedroom 5 дейді, бұл жер bedroom 17 дейді. Exit, шығатын есік. Шығатын кілт, шығатын жақтағы, в общем. Так, бізге енді қайда бару керек? Мына музыканың өзі атмосферный, кәдімгідей қорқытады, ебать. Так. О, мына ашылды ма? Ашылмайды. Так, біздер енді, мынау жаңағы жер ғой, онда артқа қайту керек сияқты бізге. Хоп, деп барамыз мына жаққа. И мына кітапханаға барамыз әдеттегідей. Сосын біздер қайтадан осы жақпен бара саламыз. Е, бас шошты, әлі дірілдеп жатырмын ба ғой? Неге дірілдеп жатырмын? Че-то қорықпайтын адам сияқты едім ғой мен. Окей. Ары қарап кете берейік біздер. Так. О, мына картинка. Е, ба, біреуді асып жатыр ма, мына жерде не істеп жатыр? А, ана жақта тоже сондай. Короче, маған мынау бөлмеге кірмей ақ қою керек, өтіп кете берейік. Просто скример шығады қазір. Так что біз көтімізді қышып өтіп кете бергеніміз дұрыс болды. Так, мына жерде картинкалар бар екен, онша анық емес. А, тұра тұр, мынау че-то bedroom 17 дейді ғой. Вот, ашып көрейік осыны. Ашылды. Скример шық. Жоқ, шықпайды екен бұл жақта, иә? Окей. Так, о, мына жақта 11 key дейді. 11 key. 11-ші бөлменің кілті болса керек дегенмен. Мынау картинканың өзі тал. Окей. Мен неғып картинка қарап жүрмін вообще? Так, мынау ашылады екен ғой, вот. Е, бәсе, мен артынан аштым мынаны. Так, бізге онда артқа қайту керек. Бұл жақта не істейміз бәрі? Артқа қайтуымыз керек біздерге. Ебать, неғып қолым дірілдеп жатыр, е? Анау арасында бүйтіп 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 қалып жатыр ғой, резко камера бұрылып. Сол қолым дірілдеп, соны істей алмай жатыр. Е, еще қорқыныштан сөйлеп, сөйлегеннің өзі өзгеріп кетті ғой, байқап тұрсаңдар. Окей, біздер мына жаққа қарап кете береміз. Тұра тұр, мынау есік ашылмайды, да? А, ашылады. Кетіп көрейік ішін. Так, бұл жақта балта бар, иә, балта. Сосын бізде мына жақта ашылмайды, иә, мынау. Мынау ашылады. Ішінде дым жоқ. Иә, бұл бөлмені көрдік. Енді бізге қайда бару керек? А, мынау түсінікті, түсінікті. Бізге демек артқа қайту керек. Жаңағы есікпен шығу керек. Мына музыка мені қорқытып жатыр. Так, бізде 17-ші bedroom. Сосын мына жақта бізде анау есік, шығатын есік екен ғой, бәсе. Ой, бля, шығатын жағы аяқ мынаның деп жүргенім өзі. Так, бізде мынау 11. А, вот, міне 11 key тұр ғой бізде. Мынаны басам ба? Мынаны басам ба? Мынаны басам ба? Че там? А, мынаны немен ашып алуым керек екен. Все, все, ашылды. Енді мынаны басып ашсам болады. Окей, ал. Біз мына жаққа келдік дегендей. Енді біздерге кирка табу керек па? Еба, мына қышты бұзу керек қой бізге. Енді кирка табу керек бізге. 2000 years later. Достар, короче, мен деген bedroom 5-ті балтамен жай ғана қасына жақындасам болды екен ғой. Мен бұны аша алмай жүрсем, бәсе, еба, мына жақта болуы мүмкін енді кирка. Иә, осы жақта. Бәсе, мен деген 2 сағаттан бері осы кирканы іздедім ғой. Мынаған балтаны алып жақындай салсам не қылып еді, ә? Еба, сонша іздегенім. Еба, просто енді таптық қой. Жо, жаңағыдан бері іздеп жүрміз да осы кирканы ша. Сөйтсем 5-ші неде екен ғой, кілт іздеп жүрмін, басқа бөлме іздеп жүрмін. Сөйтсем осы жерде екен. Ал кеттік, ал кирканы алып келіп жақындаймыз, и ашылады ол. И сосын мынаға барамыз, давай. А, мынау кілт. Ой! Әкеңнің ауы. Мына соңғысы енді өтті. Соңғысы енді өтті. Еба. Әкең ау, сен ебать қорқытасың ғой. Короче, достар, мен осымен видеомды аяқтаймын. Сендерге ұнады деген ойдамын, қорқынышты болды деген ойдамын еще. Давайте лайктарыңды басыңдар осы видеоға и арнаға тіркелуді ұмытпаңдар. 2000 көрерменге тез жетейік. Мен деген алдағы уақыттарға зор-зор хоррор карталардан дайындап қойдым. Сендерге ұнайды деген ойдамын. Келесілерде соны өтетін боламыз. Давайте осымен видео аяқталады. Келесі видеоларда жолыққанша аман сау болыңыздар.